Сүйінші сұрауымызға болады. Жамбыл облысында шығарылған Казвак отандық вакцинасының ең алғашқы қорабын ғалымдар бүгін үкімет пен бақ өкілдеріне таныстырды. Вакцина биологиялық қауіпсіздік проблемаларын зерттеу ғылыми институтының базасында жасалған. Саған осылайша енді көптен күткен Казвакта қолымызға тиетін күн алыс емес, міне келді дегенмен жақсы нәтиже күтейік. Я дұрыс айтасың, жігер, енді осы жаңа өнім, тіпті мамандардың айтуынша, мына коронавирустық инфекцияға қарсы тұрақты түрдегі иммунитетімізді қалыптастырады дейді. Енді сол тарихи сәтке куә болған премьер-министрдің орынбасары Ералы Тоғжанов мемлекет басшысының тапсырмасының орындалғанын жеткізді. Ұлттық жобаны аз уақытта жүзеге асырған ғалымдарға алғыс білдіріп, еліміздің ғылымға қосқан үлесін ерекше атап өтті. Казвак вакцинасының алғашқы легі бүгін Нұр-Сұлтан, Алматы, Шымкент, Ақтөбе қалаларына жөнелтілді. 50 000 доза екпе арнайы хабтарға 3 тәулік ішінде жеткізіліп, аймақтарға таратылады. Қазақстан коронавирустық инфекцияға қарсы вакцина әзірлеген әлемдегі 6 200-ден аса дүниежүзінде мемлекеттерін барын ескеретін болсақ, бұл енді ішінде біздің елдің абыройы, халқымыздың қауіпсіздігі. Қасым Жомарт Кемелұлының тікелей өткенде тапсырмасы, ғалымдарымыз осы қысқа уақыттың ішінде өзіміздің инновацияны шығарды. Сондықтан болашақта ешкімге жалтақтамай, айналамызға қарамай, өзіміздің халқымызды, өзіміз қауіпсіздігін қамтамасыз ететін жағдайға келе жатырмыз. 5 түрлі вакцинаның арасында алға шыққан бұл инактивтелген, яғни өлтірілген вакцина. Бұл өлтірілген вирустан жасалған вакцинациядан өткен организмді ауруға шалдықпайды, оның ішінде ол өспейді, әсер етпейді. Сондықтан да бұны біздер клиникалық зерттеулерден өткізген кезде жоғары иммуногендік және толық қауіпсіздік көрсеткіштерді дәлелдеп отырмыз.